Қайырлы күн, құрметті жерлестер, түркістандықтар, қазақстандықтар. Менің есім Бегалиева Шолпан Маратқызы, мен көп балалы анамын, 6 баланың анасымын. Білім саласындағы қызметкермін. Аманат партиясының мүшесімін. Мынау бүгін өзімнің платформамды пайдалана отырып, сіздермен бірге мынау кейбір мәселелерді талқылағым келіп отыр. Нақты айтып кетсек, Аманат партиясының сайлауалды бағдарламасы, соның ішіндегі өзіме жақын, көп балалы ана болғандықтан, білім саласында қызметкер болғандықтан өзіме жақын тақырыптардың бірі. Қазіргі кезде осы кеңінен қоғамды таралып атқан сұрақтардың қамтитын сұраныс, ол сапалы білім мен медициналық қызмет. Білім беру мен денсаулық сақтау саласын дамытуда біз айтарлықтай жетістікке жеттік. Аманат партиясы деген менде партиялық қабылдауда, өзім жеке қабылдауымда, әріптестерімнің қабылдауында осы мәселеге байланысты шағымының көбі осы салаларға қатысты болғандықтан проблемалар да аз емес деп біліп, осы тақырыпты қозғағым келіп отыр. Бізде әлеуметтік инфрақұрылым әлсіз. Отандастарымызды мектеп оқушысының, мұғалім мен дәрігердің жүктемесі білім мен медициналық саласындағы олқылықтар толғандырады. Азаматтарымыз білікті дәрігер қабылдауында әлі де ұзақ күтуде, ота жасау үшін собыл квота іздеуге мәжбүр болып жатқан жағдайлар бар. Біз барлық қордаланған мәселелерді шешуге тырысып жатырмыз. Шынында сапалы білім мен денсаулық сақтау қызметте еліміздің әрбір тұңғышы тұрғыны үшін қолжетімді болу тиіс деп ойлаймыз. Теңсіздік пен аймақтық диспропорция мәселесі күн тәртібінен түсу керек. Біз педагогтер мен медициналық қызметкерлеріне көп көңіл бөлеміз. Және олар сөзсіз абыройлы қызмет иесі ретінде бүкіл қоғамның құрметі мен мемлекеттік кепілдіктеріне қол жеткізу керек. Біз олардың сапалы жұмыс істеу үшін барлық жағдайды жасаймыз. Оларды басы артық функциядан босатамыз. Аманаттың міндеті бұл ретте білім беру инфрақұрылым мен мазмұнның проблемаларын шешу. Біз маңызды зерттеу негізінде реформаларды жүзеге асырылуын қамтамасыз етеміз.